4 В сыныбы, Большакова Лиза, Абай Құнанбаев, «Күз». Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан. Құс болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсиды салып иін. Салбыратқы тартыпты жыртық киім. Енесіне ертіп шуда жібін. Жас қатындар жыртылған жамайды үйін. Қас тырнақ қатарланып қайтса бермен. Астында ақ шымшы жүр ол бір керейін. Қай ауылды көрсең де жабырқаңқы. Күз, күлкі, ойын, көрінбейді сейіл, серуен.